арма құрметті көрермен эфирде сара сөз бағдарламасы студиямыздың бүгінгі қонағы суретші қазақстан республикасы көркем өнер академиясы мен юнеско жанындағы халықаралық суретшілер қауымдастығының мүшесі сәуле бапанова сәуле апай қош келдіңіз біздің студиямызға сіздер енді жұбайыңызбен бірге өте өнерлі отбасысыздар қызыңыз да дизайнер әлібай ағамызбен бірге қанша жылдан бері осы габелен өнерін қазақ үшін насихаттап соның бағын ашып жүрген жандарсыздар иә yeah. енді жалпы өнерге деген қызығушылығыңыз қалай басталды қалай бас қостыңыздар деген сияқты өте дұрыс сұрақ енді мен сіздің артыңызда тұрған суретке қарап отырып балалық шағым түсіп отыр есіме осы суреттермен тәрбиелендік айша апамыздың суретімен гүлфайруз мансұровнаның суретімен сидоркиннің графикасы седоркиннің графикасы борис петрович пак ұстазымыз болды енді мен біреудің әлпештеп өсірген қызы болдым содан кейін өте жақсы тұрмысқа шықтым мен өте бақыттымын деп санаймын өйткені менің анам шебер болған анамнан кейін өзім соны жалғастырдым қазір құдайға шүкір қызым жалғастырып келе жатыр ы ә, кей осы үлкейе келе ойланатын болдым әрине шәкірттерімнің орны өте бөлек қазақстанның қай қаласына барсам алдымнан орамалы желбіреп шығатын менің шәкірттерім таласып қалады кей мен алып кетемін мен алып кетемін деген ол да бақыт әрине ә, сосын қандай мектеп болмасын соның ортасындағы ең белді маманы болып жүргенде де менің шәкірттерім сондықтан өнерге біраз еңбегім сіңді бірақ мен өнерге өте басым иемін осы өнердің арқасында мен бой көтердім ауылда он баланың ішінен шықтым өзім үлкен жерлерге оқуға бардым әлі күнге дейін талпынып ізденісте жүремін мен шәкірттеріме айтамын да өнер деген үлкен мұхит мұхитты жай ғана кешпеңдер мұхитта жүзіңдер деп сол жүзе білген адам рахатын көреді бұл өнер деген керемет дүние мынау біздің халқымызға қазіргі кезде өте қажет өткен қыздарымыздың кей кезде басқа жаққа бұрып кететіні бар өмірде сол жаңағы әйел тағдыры ғой енді и <laughs> айтпаңыз сол тағдырды дұрыс жолға салу біздің әйелдердің қолында деп ойлаймын өйткені азаматымызды да қыздарымызды да ұлдарымызды да ұйытып отырған әйелдер Жаңа сіңлілеріме қыздарыма айтқым келетін. осы бағдарламаға шақырғанда мен екі үш күн ойланып жүрдім мен ризамын қыздардың шақырғанына өйткені айтатын уақыт келді менің айтатын уақытым келді жай ғана өзімнің шәкірттеріме емес осы бүкіл қазақстанға айту керек өйткені біздің қыздарға кішкене тоқтап ойлану керек өте сұлу өмір сүру керек ол үшін не істеу керек ол үшін азаматты жақсы көру керек отаныңды жақсы көру керек бала шағаңды жақсы көру керек соларды әдемі сұлу жанұяда өсіру керек сол әйелдердің қолында сондықтан үм, бізге әйелдерге үлкен жүк артылған бірақ ол өте сұлу жүк ол жүк өте нәзік көзге көрінбейді бірақ соны алып жүру біздің міндетіміз сіздің жарыңыз әлібай мырзамен бірге қалай тіл табыстыңыздар бір біріңізді қолдадыңыздар ма өзіңіз бір қиналған сәттерде өнердің сізге бір көмегі болған шығар енді мен осы әлекеңмен қосылғалық қырық төрт жыл болады биыл ә, енді сіз айтқандай неше түрлі болды ғой өйткені менің ә, шетінеп кеткен ұлдарым болды ы кішкене қиын жағдайларымыз болды үйсіз күйсіз жүрген кезіміз болды бірақ мынау өмірден ләззат алғанда бәрі ұмытылады жолдасыңның сен үшін шын көңілімен еңбек жасап жатқанын көргенде бәрін ұмытасың сондықтан әйел адамдарға жақсын асырып өзің айтқандай жаманын жасырып содан бір жаңағы барына шүкіршілік ету ма жасау керек сосын ә, алла тағалаға үлкен бір ә, рахметімізді айтуымыз керек сосын үйдегі сұлулық үйдегі тыныштық әйелдің қолында ыыы ә, осы отанымызға да жаңағы азаматтарымыздың жұмыс істеуіне біздің үлкен көмегіміз тию керек өнер ә, бір әм... жақсы көргеннен туады солай ғой мына сіздің жарыңыз екеуіңіз ұлықтап келе жатқан өнерде тапсырыс көп пе жоқ әлде қызығушылық көп пе бүгінгі заманда екі жағы да бар шығар иә жоқ көз айналайын тапсырыс көп емес тапсырыс та көп емес бірақ мен білем осы өнерім менің тауға шығаратын мен тоқтамаймын істей беремін мысалы мен қызым да солай ойыңа келіп тұрса бүгін бүгін баста деймін жұмысты ол жаңа жақсы көру дегеннен шығып жатыр ғой ол ә, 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 кезінде өте жақсы көріп үйлендік біз бірақ арамызды жақындатып тұрған өнер -м -м. жалпы Габелен тоқудың қиындығы неде қанша уақыт кетеді бір шығарманы бітіру үшін Габелен тоқу деген қиын емес өйткені өзіміздің тамырымызда жатыр өнер кілем тоқу деген сол кілемнің бір түрі бірақ суретші ретінде жақсылап дизайн ретінде басқаша тоқисың ол кішкене медитация сияқты тоққан кезде ол қиналып тоқымау керек оны рахаттанып тоқу керек сондықтан ешқандай да оның қиындығы жоқ тек сенің айтатын ойың болса жұмыс шыға береді шамамен екі ай үш ай уақыт кете ме бір ай бір ай бір жарым ай кетеді Құмын түсінікті негізі өнерде шекара жоқ дейді ғой сіздердің шығармаларыңыз қытайда ресейде түркияда польшада францияда америка германияда барлық жерде бар дегенмен осындай керемет әдемі өнер туындылары шетелге кеткен кезде білеміз ғой енді шетелдіктер оны кәдімгідей қомақты қаржыға сатып алады ал енді сондай қаражатпен ол енді күнде бола бермейтін дүние ғой осы өнермен күн көру қиын ба жоқ па енді бір жағынан шүкіршілік деуге болады ыыы ә, барлық уақытта сатып алына бермейді көрмеге шақырады соның өзіне рахмет оның өзі шабыт береді ә, біздің осы қастеев музейде біраз жұмыстарымыз бар ақордада бар жұмыстарымыз анда санда өтіп отырады сосын мен көбіне жаңа ұстаздықпен айналысамын ғой шәкірттерімді ыыы баптаймын дегендей киізден сіздің үлкен бір топтамаңыз бар тұмар патшадан бастап домалақ анаға дейін енді шын мәнінде қазақ қашанда жүннен енді киім жасаған ғой ер балаларға тіпті шалбар да тіккен киізден шұлық жасаған дегендей ал сырт киім киізден жасалды ма сырт киім жасалды мен киізге өнердің бір технологиясы ретінде қараймын скульптура сияқты мен содан сомдап әйелдің образын шығарамын сіздер мысалы образын шығарасыздар ғой бір тұлғаның сол сияқты мен тұлғаның образын шығаруға тырысамын ол оңай емес бірақ мен содан рахат сосын қазақтар өте ақ киізге жақын болған мен сол үнемі ақты таңдаймын өзім өйткені мына біздің қазақтың қыздарының образын бергенде ақ киізде өте әдемі көрінеді сосын жаңағы шашы желбіреп түскенде артына бір сұлу романтикалық бір образ шығады енді жүнді қай жақтан аласыз мен көбіне жаңағы жүнді австралиядан алып жүрдім Үм. Өткені өйткені өте жақсы жұмыс жасау үшін ы жұмсақұақ ә, жүн керек біздің мынадай өте ошағаны көп ә, далада өскен қойларда ол жұмсақ жүн болмайды ол өзі табиғаты солай сондықтан әдейі асыраған қойлардан алып отырамыз ол қазір проблема емес қазақстанда шығыпватыр жүндер тазаланып фабрика бар шымкен түедібәрінтүеі бәрін істеп жатыр мен бастаған кезде бірақ мен бәрін өзім тазалап істедім өйткені мен сондай соған асықтым қазақтың қыздарына көрсеткім келді өзіміздің де өне қол өнерді арқылы киім шығаруға болатын мына сіз тіккен киімдерде тігіс жоқ бұл жалпы технологиясы солай ма жоқ әлде өзіңіздің тапқан бір хау ретіндегі мен ол ізденіспен тапқаным басты мақсат ол емес басты мақсат біздің қыздарды өзіміздің өнерге баулу өйткені біздің тамырымыз терең кеткен сізді шетелге шақырып бізде жұмыс істеңіз қалыңыз деген ұсыныстар болды ма мен енді швейцарияда жолдастарым бар қолөнер жағынан швейцария америка сонда барып тұрам, олар өте құнды қуанып қарсы алады бірақ ол уақытша ғана мен өз елімде керек еткенін қалаймын жалпы бүгінгі күні қол өнер шеберлігіне осы өнерге жастардың ықыласы қандай ықылас үлкен бірақ өм, бір кездерде енді қиын заман болды ғой мен өзім анамнан үйренгенмін ол кезде ауыл ауыл болып киіз басатын кілем тоқитын сондай заман болды. өмір салты болды иә өмір салты болды а бізге де қазір енді уақыты келді қайтадан сондай бір үлкен қызық орталықтар ашуға болады қыздарды қызықтырып Ә, бізде өте көп талантты қыздар ә, тек алаңдап басқа жаққа көп қарайды жаңағы жеңіл жұмыс болса екен дейді содан кейін бірден табыс көзі болса екен ек солай ғой ол енді табыс көзі деп айта алмаймын мына өнерді өнер білесіз ғой бірінші уақытта оңай емес аяққа тұрып кету бірақ оған көмек керек көрсететін жер керек сатып алатын адам керек сатып алатын адам тәрбиелеу керек қажеттілікті туындату туында, туы керек қой yeah, Біз, бұл керек десеңіз сәуле апай бұл да мына адамның бойындағы патриоттық сезімін оятатын дүниелер мысалы енді жасырын емес қой қырғызстанға барсаңыз ақ киіз қалпағы әр ер азаматтың басында бастарынан түспейді өзбекстанға барсаңыз жаңағы өзіндік суреті бар орнаменті бар өзбекше көйлектер бәрі бір сол кәдімгідей көзге ұрып тұрады сол сияқты дүниелер бізге де керек ақ қаракөзді жаңа сіз ойыма салдыңыз осы кеше ғана біздің академиямызға қырғызстаннан динара чучунбаева деген білесіз кішкене ак, актриса өзі суретші москвада бірге оқығанбыз сол кісі келді сол ә, жылна жылына бір рет шырдақтың жәрмеңкесін жасайды екен шетелден германиядан келіп сырмақтар алып кетеді екен соны ұйымдастырған олар бір үлкен кітап алып келті біздің ақыр. бір конференция болды сол сол кісі келді ол бір ма сосын мен жақында өзбекстанға бардым мхм өзбекстанда қолөнершілерге өте дұрыс мақала салып беріпті президент сөйтіп оларға үлкен қаражат көмек беріпті жаңағы шеберхананарын дұрыстап алуға керамикасын жасауға жаң қалашық аудан салып беріп отыраудан салып беріп отыр Андай, тамаша сонда келген қонақтарды сонда алып келіп ы жаңағыдай сатып оларға табыс түседі бірақ олар былай шарт қойған сізге шеберханаңызға ақша береміз пешіңізді аласыз керамикаңызды жасайсыз тоқымаңызды тоқисыз бірақ аптасына екі рет балдарды тегін оқытасыз қандай тамаша тамаша қандай соны келіп мен өнер академиясында айттым конференцияда бірақ оны істеу керек жастау адам керек соған жалындап тұру керек мен оған көмегімді берер істейтін адам болса ол енді о, бір екі жыл бұрын пандемия болды yeah. өнерлі адамдардың барлығы қолынан іскелетін адамдар отырып қалды ғой сол кезде сіз тапсырысты қалай алдыңыз мысалы қажетті өзіңіздің жаңағы тұтынатын заттарыңызды шетелден тапсырыспен алып жүрдіңіз ба жоқ менде ешқандай тапсырыс болған жоқ маған бір ә, демалыс уақыт болды сол кезд ойлануға mm. қай жолмен шабытыңызды оятуға әрине үлкен бұл стресс болды бірақ уақыт болды ойлануға кітап оқуға дұрысталуға кішкене жинақтауға ойымда ақылымды соған уақыт берілген сияқты әдейі қайда барасың тоқта деген сияқты ы ә, ол да керек шығар енді адам баласына кез келген өнер адамы әсіресе суретшілер өзіңіз сияқты әдемі топтамаларды жасайтын адамдар жиі көрме өткізеді ғой сіз де көрме өткіздіңіз соның ішінде жер жаннаты сарыарқа көкбөрі ыыы ә, көкке таңырқау деген енді қашанда біз ә, көкпен аспанмен тілдеспей қазақ өмір сүре алмайтын ғой енді табиғатқа жақын жандармыз осы өнер туындыларын сіз шығарған кезде оғанда өте үлкен дайындық керек қой ол аз қаражатты қажет етпейді шынын айтқанда көрмелерді жиі өткізесіз бе сол көрмелерде көрсеткен дүниелеріңіз ә, заттарыңыз сатыла ма сосын енді болады сатылатыны өте бірақ жиі емес сирек біздің мақсатымыз ол өнерді көрсеткеніміз өзімізді сырттан қарағымыз келеді сосын жаңа өскелең жастарға көрсеткіміз келеді қандай жұмыс істеп жатырмыз ол бір өзімізге берген Ә, есеп қой көрме деген әрине сосын жаңағы ой туады қалай қарай жүруі керек әр қарай ә, әр суретші солай есеп беріп отыру керек өзіне мхм сәуле апай мына сіздер ыыы ә, енді шекаралас мемлекет қана емес кезінде енді ресей болсын прибалтика елдері болсын солармен қарым қатынас жасайсыздар ма бір бірлеріңізге барып көрсетіп туындыларыңызды сол өте қажет қой соны реттейтін жалпы бізде орталық бар ма енді суретшілер одағы бар екенін білеміз <laughs> ол суретшілер одағы қазір кішкене өшіңкіреп қалды а, ал енді мен үнемі өнер академиясына москвада бірге оқыған мақты мақты суретшілерді шақырып сондай мастер класстар өткіздіріп тұрам. Hmm. Өткені өз қазаныңда өзің қайнай бермеуің керек өнерде көру керек шәкірттеріміз көрсін деп енді былай мақтан алмай мен сол жұмыстар өтіп жатыр деп бірақ жаңағы өзіміздің қазақша айтқанда шүкіршілік бар сол жаңа ішіңдегі ойың бар әлі шығатын соған да соны жүзегелді жүзеге асыр дейсіз ғой бұл ә, табиғатпен берілген ерекше қасиет алған біліміңіз бар соның барлығын ая деген тамаша әдемі сүйкімді қыздарыңыз жалғастырып келе жатыр ғой шүкір Дайға оның шүкір. жағдайы қалай өнерде ол бір жағынан жақсы біз аямен бірге тұрамыз ғой әкесі үшеуміз күнде кішкене бірге отырып қалғанда әңгімеміз сол өнердің жаңағы қайда кетіп бара жатқанын қалай істеуіміз керек қалай жүріп тұруымыз қандай жаңашылдық ен иә yeah, ол өте жақсы жастармен араласқан мынау са... сізден мен сұрадым ғой жаңа сабақ беріп жүрсіз ба деп шәкірттердің бір беретін өзінің беретін жерлері бар а, алатын жері көп әрине беретін жері де жа... бар өткен формада жүресің аналардың сөзі басыңнан бір қойғандай болады олардың идеялары сіздерді өте алға жақсы, жетелейтін шығар өте жақсы жетелейді етек басымды жиып аламын қызыммен сөйлескен кезде ол маған айтып отырады бірақ ол кей кезде мақтап та тұрады мама мынауың өте дұрыс осылай қарай дұрыс Ұға. деп сәуле апай мына өнерде жаңа бір нәрсені алып келу жалпы жаңалық ашу оңай нәрсе емес өте қиын бұл жерде автор ретінде тұлға ретінде сүретші ретінде әргімнің өзінің ерекше бір қолтаңбасы болу керек қой иә дұрыс айтасыз бірақ ол қолтаңбаны көшіретіндер бар ғой алып ал ондай кезде сіз не істейсіз мен түсініп отырмын ол көшіріп те ол өмірден де олар өту керек шығар бірақ біреуді көшіріп ол суретші бола әрине ал енді мысалы сіздің мен өзім білемін ә, сіз өзіңіз бастаған осы өнердің бір тіпті көрінісі дейінші алғашқы бір ыыы орамалдар мойынға салатын соған салынған киіз оюлар иә қазір шын қаптап кетті ан жақтан да әкеледі мін жақтан да әкеп жасап жатады бірақ соны алғаш бастаған сіз өзіңіз емес пе? Yeah, мен соны баста. өзім жақсы білемін yeah. ал қазір қай дүкенге бармасаң сол сатылып жатады yeah. оның жақсы жері қаракөз мен өзгертіватырмын оны артымнан қуған сайын мен өзгертемін ыыы сәуле апай осы орайда айтқым келеді мен сізге жаным ашып отыр шын мәнінде шығармашыл адам ретінде өнер иесі ретінде сол кезде сіз авторлық құқық деген бар емес пе біздің... сонда соның барлығын бір кішкене реттеп бір деп белгілеп қою керек пе еді жоқ біздің елде авторлық құқық сақталмайды ондай орталық жоқ оны жаңа, сақтап отыратын Ау. оны біздің елде түсінбейді да соны ол білмегендіктен істей береді олар көшіре береді мен оларды даттамаймын дейсіз беаттамаймын олар маған шабыт береді қайта дұрыстап басқаша істеуге сәуле апай жаңағы енді қолтаңба туралы айттық қой әр жазушының өзінің стилі бар і ә, суретшінің сәулетшінің дегендей ғой сіз сол өз қолтаңбаңызды қалыптастыру үшін соған жалпы қалай келдіңіз не түрткі болды ә, бұл өте дұрыс сұрақ өйткені біз жолдасымыз екеуміз 20 жыл бірге жұмыс жасадық сосын бір күні ол кісі айтты бұл менің жұмысым деді. Орындаушысын Орындаушысын. сен исполнительсің деді мхм ол орындаушысың орындаушысың мен жүрегі... мен идея авторымын иә yeah, мен жүрегім ауырып қалды мен әйел ретінде мен елпілдеп бәрін бояп жаңа айтып мынаны бүйтейік сүйтейік деп жүре беріппін сосын жақсылап ойландым мен неше жыл оқыдым мәскеуде оқыдым анамнан оқыдым өзімнің ішімде қайнап тұр бәрі қолөнерді оқыдым мен өзімнің жолым болу керек ол кісі дұрыс істеді маған сен өз жолыңды ізде деді мен автормын сен орындаушысың содан кейін мен жақсы ойландым сөйтіп іздене бастадым адамға кішкене бір маңлайына тимей адам өз жолымен жүрмейді жаңағы көш... ол кісі сіздің жүрегіңізге бір дік етіп айтты ғой енді иә yeah, ол енді маған өте ауыр болды қазірде мен соған қуанамын сол кезінде солай айтқанына мен кей кезде шәкірттеріме айтамын болды енді тоқтаңдар көшіруді тоқтатыңдар өздеріңді өздерің іздеңдер деп сол жаңа менің мен ойлаймын жаңа бақыттымын деп айтқаным менің анам өте шебер болды он баланы асырау оңай сол жылда кілем тоқтатын дайындап қояды қыстай жаздай тоқимыз одан кейін өзім өте мықты ұстаздардың қолына түстім біздің училищеде алматының суретшілер училище содан кейін мәскеуде жақсы ұстаздарым болды сол ортаның бәрі мені қалыптастырды оны алып жүру оңай емес рахмет мен мына айтайын дегенім мысалы көрмелер кәдімгі третьяков галереясының өзінде алпыс үлкен зал бар сол алпыс екі залды аралап шығу үшін ол енді әрине бүгінгі күні смартфон планшет бәрін Әрі ашып бар. та көруге болады ғой бірақ мына кез келген суретті тірілей көру әрине ол бөлек бұл жердегі маңыздысы кез келген сурет арқылы беріліп жатқан эмоцияны түсіну сол ғой соның әсері қымбат болар әйтпесе суретті кім салмай жатыр енді қазақшалап айтқанда <laughs> Ө, екі қошқардың басы бір қазанға кейде сияды кейде симайды сол жағын білгім келеді сіздер бір біріңізге бейімделген жандарсыздар ма <laughs> жоқ әлде бір бірлеріңізге шабыт бересіздер ме мына ер азаматтар қанша дегенмен сәуле апай қалай айтсаңыз да ә, мінезді болып келеді ғой қандай үндемей жүрсе де бір ашуы болады ғой енді ашу болады үндемейтін адамдарды ашу үлкен болады бірақ оның еңбегіне қарап ойын білесін, өмірін білесін, бірге сүрген өмірің бар сыйлайсың жаңағы махаббат деген ол үнемі тұра бермейді махаббат үлкен сыйластыққа кетеді ұласады ұласады соған сосын содан көрген ұлдарың қыздарыңды да ойлайсың қандай әдемі деп ризашылығыңды білдіресің бұл өмірде жаңағы тек қана көңілмен өмір сүру мүмкін емес әрине иә yeah, ол жаңағы кім мінсіз болмайды сондықтан былай таразының басына салып көрсең менің жолдасымның жаңағы үлкендігі суретшілігі кеңдігі тұлғалығы тұлғалығы сонысы басым болып кетеді сондықтан ақылға салу керек барлық уақытта жаңағыдай не болса соны сөйлеп кей кезде үндемей қалуға тұрсам, кей кезде ыыы ыммен жеткізіп тоқтату керек жанұяны үйтіп отыру керек қой ол өте ә, байқамаса нәзік нәрсе ол өте үлкен жұмыс иә сәуле апай сондықтан айтқан ғой әйел қырық шырақты деп сәуле апай мен ә, алматы қаласында мирас қоғамдық кеңесінің төрайымымынх негізі бізде біраз мәселелер көтеріліп жатады бірақ қоғамдық ұйым болғандықтан бұл жерде мына суретшілер туралы солардың құқықтары туралы өткенде жиналыста республикалық мирас қоғамдық кеңесіне осындай ұсыныс жасадық ға. себебі бізде талантты суретшілер өте көп олардың шығармаларының барлығы шетелге кетіп жатады олар бір дәрменсіз кей кездері өмір сүріп жатады өзіңіз сияқты бәрі байып отырған жоқ бірақ осы өнерді түсіндіру үшін оны бір деңгейіне көтеру үшін жалпы қарапайым халықтың талғамын көтеріп соған бейімдеу үшін біз не істеуіміз керек бізде осы ә, салада білім жетіспей жатады қарапайым халыққа келген кезде біз осы өнерді әлі дұрыс жарнамалай алмай жүрміз мысалы көрмеге баратын адам санаулы адам көпшілік халық көп бара бермейді содан кейін оған қызығушылығы иә дұрыс жоқтың қасы шынын айтқанда енді бұл өте ауыр, а, өт, маған ауыр сұрақ өткені, шынымен де бірін берсе бірін бермейді ғой өнер адамдары қатты талант болған сайын олар дәрменсіз болады оған көмек керек жаңағы қазақта сәйгүлігін баптаған ғой сол бап керек бізге оны бапты да байқап істеу керек оған жаңа орта туғызу керек жас да кішкентайынан мына жапонияда қалай неше түрлі цвет үйретеді қалай киіну керек қалай тамақ ішу керек бәрін мектепте үйретеді бізде мектептен бастау керек қалай киініп қалай тамақ ішу керек қалай үйді әшекелеу әше керек керек, yeah. жинау керек. енді ол деген үлкен бір қозғалыс болу керек бізде қазір мектепте өнерден ешқандай сабақ берілмейді өздері бір ішінде теуіп шығып өнер барлар келмесе өнер туралы ештеңе ешқандай айтылмайды сондықтан мектептен бастау керек сияқты сосын жаңағы онымен қатар қолынан іс келетін әйелдерді жинап оларды да оқыту керек жаңағы қалай... тарту керек тарту керек ол әйтеуір бір үлкен бір орта керек екенін білемін мен өйткені кеше мен жаңағы қырғыздың келіншегімен сөйлесіп отырып қызығып отырдым оларда ешқандай жұмыс жұмыссыз болып қалғанда бір біріне сырмақ үйретіп сонымен нан тапты ауызбіршіліктерін айтсаңызшы yeah, енді иә ауызбіршілігі мықты өзбекстанда жеті атасынан ә, шеберлер бар екен соларға ақша бөлген көрдіңіз бе қайта жатыр мен түсініп отырмын бұл әлгі италияда ә, ыыы кәдімгі әдемі жиһаз шығаратын отбасылары бар төрт жыл бес yeah, жыл бойы сол сияқты олар мысалы ешкімге бояуды қалай бояу керек yeah. Ябылмаса болмаса сол бір өзінің сиқырын ешкімге айтпай тек ұрпақтан ұрпаққа айтып жеткізіп жатыр ғой бірақ осы орайда Солда... бізде әлгі ауызбіршілік жетпей жата ма жоқ вот жанұяны мықты керек сол жаңағы біз бұрында ата бабамыздың кәсібін кішкене қарамай кетіп жүрдік қой мысалы енді еліктеп басқа жаққа басқа жаққа еліктейміз сондықтан сол жанұяның өзінің философиясы пәлсапасы болу керек осы, осы мен біз табыс табамыз мен жаңағыдай осыны көгертеміз деген сияқты мысалы ыыы үлкен шебер өнерде жүрген адамдардың қарасаңыз тегінің бәрі сол өнердің бойында болған сондықтан жаңағы өте дұрыс сұрақ жанұяменен жұмыс істеген деген өте жақсы мысалы мен өзімді өте ыңғайлы сезінемін үйге келгенде әңгімеміз өнер туралы қызыммен әңгімелессем де киім киім туралы да өнер академиясына қырық жыл бойы шыға алмай сол сондықтан ортаны ұйымдастыру керек жанұядан басталады жаңаы әңгімеміздің бәрі сол айналып келгенде жанұядан басталыватыр ғой мектеп болу керек ә, қолөнер шебер сондай әртелдер болу керек ыыы ә, менің ойымша бұның бәрін жақсылап ойластыру керек сияқты бәрібір шындығын айтқанда мемлекет тарапынан қала тарапынан қолдау боптыр. керек ақ керек болып тұр себебі талай мерекелерге де ақша бөлініп жатады ғой осы бұл ойланатын сұрақ екен уақыт тауып келгеніңіз үшін алғысымды білдіремін сізге де рахмет әдетте қазақ түрлі түсті бояулы оюды текеметтің бетіне ғана салған ал сәуле бапанова жасаған эксперимент бойынша текеметтің астына теріс жағына да түр салуға болады екен бұл әдіс 21 бірінші ғасырда ұмытыла жаздап барып аман қалған киіз басу өнеріне тың сипат беріп отыр сәуле апай өнер тамған он саусағыңыз үзілмейтін ырысыңыз ырысыңыз да жұмысыңыз да көп болсын әумин қадірлі көрермен бүгін бізде сара сөзде болған қазақ өнерін бүкіл әлемге насихаттап жүрген танымал суретші қазақстанның мәдениет қайраткері сәуле бапанова эфирде жүздескенше